Мыңдаған адам Кишиневтағына разылық шарасына қатысты. Олар маусым айында өткен Астананың мэрі сайланған науқанды жоққа шығарған соттың шешіміне келіспей отыр. Наразылық шарасына қатысқан азаматтар Андрей Нестені қолдайды. Ол бұрынғы прокурор, сондай қол атқарушы билікті жиі сынға алатын тұлға. Үшінші маусымда сайлаудың екінші науқанда бұрынғы прокурор дауыс берушілердің 52%-ына ие болған еді. Алайда сот 19-шы маусымда тыныштық орнаған күн үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді деп дауысты жоққа шығарды. Кейін бұл шешімді жоғарғы сот растап отыр. Атқарушы билік өкілдері өздерінің әріптестері европалықтар мен американдықтарға елдің аумағында бейбіт заман орнады дегенге сендірді. Біздерде азаматтар өмірден озып, өзге елге көшіп, келешегінің бұлыңғыр екендігіне көз жеткізіп отыр. Наразылық шарасы Молдаваның тәуелсіздік күніне орай ұйымдастырылып отыр. Шыдамның да шегі бар. Біздер заң үстемдігін талап етеміз. Біздер осы жерде өмір сүріп, бізге жұмыс бергендігін қалаймыз. Біздер де Еуропадағыдай өмір сүргіміз келеді. Біздер Еуропаға жұмыс жасау үшін барғымыз келмейді. Сондай-ақ наразылық шарасы барысында бірнеше партияны қолдаған азаматтардың арасында кикілжің орнады. Олар бір-біріне түрлі заттарды лақтырып су шаша бастады. Наразылық шарасына қатысқан жандарды полиция қызметкерлері екіге ажыратуларына тура келді. Молдаваны демократтық партия билеп отыр, оны кәсіпкер Владимир Плохотнюк басқарады. Тайваньның оңтүстігінде орын алған су тасқынынан 7 адам қаза тауып, мыңдаған азамат қауіпсіз жерге көшірілді. Бұл туралы елдің билігі мәлімдеп отыр. Цзяо уезінде жаңбыр бірнеше күннен бері толассыз жауыпты. Мұның салдары су тасқынын алып келді. Су астында 47 аудан мен 11 ауыл қалып отыр. Жергілікті тұрғындар атқарушы билікті ешқандай шара қолданбай отыр дейді. Келесі жолы қатты жауын жауған кезде бірден жаратқаннан үміттену керек. Елдің үкіметі ешқандай шара қолданбайды. Тасқыннан зардап шеккен аймақты елдің президенті аралап шықты, оны азаматтар салқын қабылдады. Президент қатты зардап шеккен аудандарға бару керек еді, азаматтар суда отыр. Егер танвейді насостар жіберілсе де, олар осы жерде болуы керек, неліктен біздер әлі күнге дейін суда отыруымыз керек. Кейін өңірге елдің үкімет басшысы да табан тіреді, ол жағдайды қалыпқа келтіру тобын басқарып отыр. Елдің үкімет басшысы ретінде барлық тұрғындардан кешірім сұраймын. Сіздерге осындай қайғыны бастан кешіргендеріңіз үшін кешірім сұраймын. Толассыз жауған жаңбыр атмосфералық депрессиядан жауған табиғаттың тосын сыйы өткенмен, алайда аудандарда судың деңгейі әлде болса кетпей отыр. Көпшілікке танымал Паленка Майя қаласының орнынан мексикандық археологтар көне масканы тауып алыпты. Оны сарайдың е корпусында атқарылып жатқан жұмыстар барысында тапқан. Бұл құдайдың бейнесі емес, барлығын жеті қарап отырып, біздер мұны Пакль Великийдің бет әлпеті екен деп болжап отырмыз. Қазір бұған сеніміміз мол. Сарапшылар барлық табылған заттарды зерттеп жатыр. Егер болжамдар расталса, ол бірінші Пакль маскасы болып табылады. Бұл оның қартайған шағы. Пакль Великий біздің заманымызға дейінгі 603 жылы өмір сүрді. Ол бакулистік таққа 12 жасында отырған. Ол 683 жылға дейін елді басқарып келген. Пакль өзінің игіліктерін қорғап, елдің экономикалық қуаттылығын арттырып отырған. Осының арқасында ол үлкен құрылысқа қол жеткізіпті. Паленка Мексиканың ең танымал ескерткіштерінің бірі. Оны көру үшін жыл сайын түрлі елдерден мыңдаған турист арнайы табанды дейді. Испанияда бұрынғы Франциско Франко диктатордың денесін эксгумация жасауды жоспарлап отыр. Бұл үшін испандық билік тиісті заң жобасында қабылдапты. Бұл 2007 жылы тарихи ескерткіштер туралы заң жобасын өзгеріске ұшыратып отыр. Енді оны парламент бекітуі тиіс. Егер аталмыш жағдай орын алатын болса, Франко кесенесі өзге жерге қоныс аудармақ. Сол себепті жергілікті тұрғындардың ойы екіге қақ жарылды. Менің ойымша, үкіметтің бұдан да маңызды шаруалары бар. 40 жыл болған оқиғаны не істемек? Азаматтарды тыныштандыру үшін оны алу қажет. Оны алып, бұл парақты жауып тастау керек. Франко ол жерде 40 жыл жатыр. Сол уақыттан бері елде көптеген жаңа мәселелер орын алды. Бұған көп назар аударылғандығы таңғалдырып отыр мені. Әрине, испандық билік өзінің қадесін өзгерту үшін көз байлау отырған сияқты.
Он туыстар алып кетіп, кремиру кету керек. Оны тек реттеу ғана қажет. Мен оны неге ауыстыру керек екендігін түсінбей отырмын. Ол қайтыс болды, оны жайына қалдыру керек. Франциско Франко 1939-75 жылдар аралығында елді басқарды. Оның мақсаты елді коммунистер мен анархистердің билігінен сақтау болып табылады. Ол Гитлер Муссолини режимімен дос болған. Ол Испанияда авторитарлық режим енгізген еді. Румындық Брейла өңірлік билігі ресми түрде африкандық доңыздың жапай орын алған эпидемиясы туралы ақпаратты растады. Аталмыш жұқпалы кеселді Грапени ауылында тапқан. Ресми түрде африкандық кеселдің тіркелгендігін растаймыз. Грапени фермесінде 140 мың бас мал бар. Барлық жануарлардың көзі жойылмақ, оларды емдеуге де болмайды. Брейл агентствосының басшысы бұл кесел Дунай сулары арқылы таралып отыр дейді. Бұл үлкен экономикалық шығынға алып келеді. Доң шаруа қожалығы да карантинге жабылып отыр. Жергілікті тұрғындар келешегі үшін алаңдауда. Ферма жабылады, азаматтар жұмыссыз қалады. Барлық Румынияда 400 аурудың ошағы тіркеліп отыр. Елдің 8 ауданында карантин жарияланған. Ағылшын асханасының «Fish and Chips» деп аталатын тағамы Қытай туристері арасында хитке айналды. Бұл мейрамхана Лондоннан Йоркке баратын жолда орналасқан. Соңғы бірнеше жылда қытайлық саяхатшылар осында үнемі келетін болған. Мен «Fish and Chips»-ті қашан жеймін деп осы сәтті тағатсызана күткен едім. Бұл мен дәмін татқан тағамдардың ішіндегі ең дәмдісі. Англияда керемет тағамдар көп, соның бірі «Fish and Chips». Сондықтан осында келдім. Fish and Chips – қуырылған балық пен картоп. 19-шы ғасырдан бастап сәнге шығып, Англиядағы ресми емес ұлттық тағамдардың біріне айналған. Олар егер Англияға баратын болсақ, міндетті түрде дәстүрлі тағам балық пен қуырылған картоптан дәм тату керек біз деп санайды. Оларға тағамның суреттерін салып, достарымен, туғандарымен бөліскен ұнайды. Дәстүр бойынша тағамды балғын нәлім сүбесінен дайындайды. Балық бөліктеріне жүгері крахмалын сеуіп, ұнға аунатады. Дайындалуы арнайы рецептімен. Кейін балықты қайнап тұрған майда қабығы алтын түске айналғанша қуырады. Қуырылған картоп фримен және жасыл бұршақпен бірге жеуге ұсынады. Бізді қытайлық туристердің саны таңғалдырады. Біз оларды қарсы алып қызмет көрсетуге қуаныштымыз. Бизнесімізді дамытуға пайдасын тигізуде. 2015 жылы картоп фри мен балықты Британ экс-премьер-министрі және Қытай Халық Республикасының басшысы Ұлыбританияға ресми сапары кезінде бірге жеп дәм татқан болатын. Алғашқы дәмхана Fish Chips Лондонда 1860 жылы ашылды. 40 жылдан соң барлық Британияда 30 мыңнан астам осындай мекеме жұмыс жасады. Жыл сайын елде аталмыш тағамды дайындау үшін 60 мың тонны балық пен 500 мың тонны картоп қолданылады. Рашида Бегум Мьянмадан көршілес Бангладешке бір жыл бұрын қашып жеткен. Онымен бірге Рахинжа ұлтының жүздеген мың өкілі жан сақтап қалады. Өз туған штаты Райханда көрсетілген зорлық-зомбылық үкіметтік операция басталғаннан белең алған еді. Әскерилер қарулы Рахинжа топтарына қарсы күш көрсетті. Олар бақылау өткізу пунктіне шабуыл жасаған болатын. Рашида өз отанында өзге мұсылман рахинжалар сияқты жартылай заңды жағдайда еді. Ал халықтың көп бөлігі буддизм дінін ұстанатын Мьянмада оған азаматтық бермеген. Бангладештен келген босқындар деп атады. Бангладештің билігі болса, рахинжаларды өз азаматтары ретінде мойындағысы келмейді. Мен өзімнің ұлымның болашағы қандай болады деп ойымдаймын. Ол білім ала алады ма? Егер бізді қайтадан Мьянмаға жіберетін болса, біздің жағдайымыз не болмақ? Біз қорқамыз. Ол жақта мектеп жоқ. Мьянма мен Бангладеш қашқан босқындарды өз отанына оралды. Оларға азаматтық беру мәселесі жөнінде келісім жасаған болатын. Алайда адамдар өз болашақтары үшін алаңдаулы. Біздер Мьянмаға егер азаматтық беретін болса барамыз, бұлай болмаса бармаймыз. Олар бізге үйімізді, жерімізді қайтарып беруі тиіс. Және Мьянмаға барғанда бізді өлтіріп тастайды ма деп қорқамыз. Опат болу үшін барамыз ба? Рашида Кокс Базар лагерінде тұрады. Одан өзге осы жерде 700 мың адам мекен етіп жатыр.
Мен лагерде тұрамын, қазір әткеншекте демалып отырмын. Лагердегі көптеген балалардың 6000-дайы ата-аналарынсыз күн көруде. Олар өз беттерімен қашып кеткен немесе қарулы қақтығыс кезінде жетім қалған. Жүздеген жылдар бойы тарихшылар керілген Иисус Христ бейнеленген бұл суреттерді голландық суретші Рембрандт салған деп санап келген болатын. Бірақ енді тек олардың біреуін ғана шебердің өзі орындағанына сенімді, ал екіншісі оның шәкірті Яна Викторсқа тиесілі. Өзге де 1600 суретке осы мәселе қатысты. Олардың барлығын бұрын Рембрандтқа тиесілі деп ойлап еді, ал қазір болса тек 600 ғана оның қолынан шыққан деп болжанып отыр. Бұндай шатысудың себебі 17-ші жүзжылдықтағы Голландиядағы танымал суретші Рембрандттың үлкен шеберханасы болған. Адамдар оған ақша төлеп осы жерде сурет салуды үйренетін болған. Көбі сурет салуға жаттығады. Оқушылар тап сол тақырыпты таңдап қана қоймай, Рембрандттың қолданған стилін пайдаланған. Берлин өрнек кабинетінің директоры қала музейлеріндегі суреттерді салыстыруға бірнеше жыл уақытын жұмсаған нәтижесінде оның еңбектері осы көрмеде қойылып отыр. Бұл жерден нағыз шебердің қолынан шыққаны қайсы, оқушыларының шәкірттерінің туындысы қайсы екенін анықтап көруге болады. Рембрандттың қарындаш желілері әртүрлі, оқушылармен салыстыруға келмейді. Студенттер болса, тап сол техниканы қолданғанымен ерекшелікпен нұсқалығы жоқ. Қарындашты олар үлгі бойынша қолданған. Суреттердің бірінде студент пен мұғалімнің туындысының қандай айырмашылығы бар екені анық көрініп тұр. Оқушы әрсіз періштені бейнелеген, ал Рембрандт болса, тап осы суретті жандырақ қылып қағаз бетіне түсірген. Дилерлер үшін бұл суреттердің кімге тиесілі екендігі аса маңызды. Егер ол Рембрандттың оқушысына тиесілі болса, бұл үшін 180 мың евро төлейді, ал шебердің қолынан шыққан туындыға 2 миллион 800 мың евро төленбек. Рембрандт шеберханасынан деп аталатын көрме Берлинде 18-ші қарашаға дейін жалғасады. Толықтай сақталған көне құлынның төшкесін якут ғалымдары көрсетіп отыр. Оны палеонтологиялық экспедиция кезінде танымал Батагай Жанартау аузы жатқан жерден тапқан. Төшке шұңқырлардың бірінде мәңгі тоңның арқасында шірімей сақталған. Бұл дегеніміз кереме толықтай сақталыпты, ешқандай залал келмеген, ішкі органдары ғана емес, тіпті түкті терісі де көне жануарлардың мұндай жағдайда сақталуы өте сирек. Ғалымдар құлынның жасы 2-3 ай деп болжайды. Шамамен ол осыдан 30-40 мың жыл бұрын тіршілік еткен. Жойылып кеткен лен жылқысының түріне жатады. Мамандар түктерінен, терісінен және биологиялық сұйықтығынан сараптамаға сынақ алған. Кейін препараттау шарасын өткізетін болады. Әзірге құлынның төшкесі музейдің криокамерасында сақтаулы тұр. Палеонтологтар экспедиция кезінде сондай-ақ мамонттың да қаңқаларын тауыпты. Олардың сөзінше, бұл да жақсы жағдайда сақталған. Сүйектері сол қалпы, тіпті жұмсақ тін қалдықтары да қалған. Сонымен қатар көп түгі бар терісі де қолға жетіп отыр. Саха Республикасы территориясында мамонттардың қаңқаларын және өзге де тарихи жануарларды мәңгі тоңның арқасында жақсы сақталған күйінде жиі тауып алады. Лондон зообағындағы Элис жирафының ерекше дәмдатуы. Бұл шырынды жапырақтар оны өлшеуге көмектеседі. Нәтижесінде салмағы 836 келі, бойы 4 метр. Ең ірі тұрғындардың бірі. Зообақта жануарларды кезекті өлшеу басталды. Жұмысшыларға мыңдаған жан-жануарлар жөнінде ақпарат жинау керек. Бұл олардың денсаулығы жөнінен де хабар береді. Жақында қай жануардың төлдейтінін де анықтауға мүмкіндік береді. Бұл біз үшін өте маңызды процесс, себебі олардың салмақтары денсаулықтарының көрсеткіші. Ол азықтандыруды түзетуге, сондай-ақ өзге зообақтағы жануарлармен салыстыруға жағдай туғызады. Біздің жануарларымыздың қандай айырмашылығы бар? Егер бар болса, неліктен? Журналистерге көрсетіп жатырғаны шоу іспеттес, бірақ шын мәнінде бұл процесс қарапайым емес, үлкен еңбекті және бірнеше сағатты талап етеді.
Бәрінен күрделісі бір тордың ішінде бірнеше жануардың болуы. Мәселен тиін тектес. Маймылдар оған айқын дәлел. Мына жерде бізде 16 жануар бар. Ал таразыға 16-сы қатарынан емес бір-бірден отыруы маңызды. Және бір жануарды екі қайтара өлшемеуіміз керек. Мұның алдын алу үшін біздер микрочиптерді қолданамыз. Суматрандық жолбарыстарды да өлшеу оңай болмады. Бақылаушылар серппелі таразыға бекітілген ет бөлігіне ол жабысады деп ойлаған болатын. Бірақ дәмге қол жеткізу әлдеқайда оңайырақ болды. Алып ұлуды өлшеуде айтарлықтай қиындық болмайды екен. Осындай өлшеулерді әлемдегі өзге де зообақтарда өткізеді. Кейін бір-бірімен ақпаратпен алмасады. There we go.